Күреп тұрған көктемде, сіркіреп нөсер төккенде, күркіреп жатқан бұлытты найзағай шаншып өткенде, есіңе мені алғайсың. Арма қадірлі ағайын. Ассалаумағалейкум, қазақтың қара өлеңін қадір тұтқан жыр сүйер қауым. Осыдан 90 жыл бұрын қазақтың Қарасаз деп аталатын кішкентай ауылында қайталанбас дарын иесі, асқақ ақын, ауылдық М.Мақатаев дүниеге келген еді. Хан Тәңіртауының етегінде ен даланы жаңғыртып келген Қызылшаханның бұл өмірге өлмеске келгенін, қазақтың маңдайына біткен ұлы ақындарының бірі болатынын әрине ешкім білген жоқ. Қазақтың жанындай қарапайым поэзия иесі, халықтың жүрегінен өшпесте орын тепкен өз ақыны М.Мақатаевтың 90 жылдық мерейтойына ән жыр кешін өздеріңізге тарту етеміз. Бүгін шырқалатын ән, бүгін оқылатын өлеңде, баршасы таза мөлдір бұлақтай, шынайы махаббаттан жаралған М.Мақатаев поэзиясы жандарыңызға қасиетті шуақ болып дарыға дейміз. Поэзия сұңқарысың жырларыңа сыртынған, дара шапқан тұлпарысың көкке самғап ұмтылған, сендей ұлды сыйға тартқан қазағымның көгіне айналайын қасиетті нау дархан ұлтымнан. Жырларың шалқып тасып кемелденген, М.Мақатаев жан өмірге келер мекен, ол жазған жырларының арнасынан су ішпей ешбір ақын жөнелмеген. Халқыңның жол жарытар шырағысың, жаураса бой жылытар тұрарысың, сырлы саз әлемінің сыңарысың, күндегі шырқап салар жыр әнісің. Көрсең еді-ау бұқаға, халқыңның сені көкке теңегенін, еңбегіңді бағалап елегенін, жырларың әлсіздерді демегенін, арманың орындалды кемеңгерім. Кітаптарың архивтерде шаң баспады, бұл артыңда адал ұрпақ жалғасқаны, бұл күнде өз халқыңның мақтанысың, жырларың тәуелсіз елдің алдаспаны, жырларың өткір найза жасындай-ақ, жанашырсың баршаның досындай-ақ, бұлар болса қазақтар нағыз ақын, болсыншы ақын қазақ осындай-ақ.
Санаулы ай, санаулы жыл. Санай жүріп самайлар ағарды гүл. Уақытты не пайда санағаннан, алатығын өмірде бақаңды біл. Қанша күнің санап көр текке кетті. Қанша жанды санап көр өкпелеттің. Адамдықтан адасып қанша мәрет ауытқып шетке кеттің. Қанша жүрек түбінде тұрақ дептің. Қанша жанның жүзіне шуақ септің. Қанша мәрет қуанып бардың дағы, қанша мәрет алдынан жылап келдің. Алған екей санап көр сағынышым, сарқылмастан тұрғанда сана күшің. Не жақсылық көрсетті адам саған, не жақсылық көрсетті адам үшін. Біз Мұқағалиды ұмытқан жоқпыз, ұмыта да алмаспыз. Қайта арамызға түскен уақыт оның тұлғасын зорайта, асқақтата түсіпті. Жыры жалын ақын қазақ өлеңі өлкесіндегі бір асқарға, дара Алатауға айналған. Мен өлеңді үзіп жұлқып, орайы келгенде, кезі келген жерде жазуға әрекеттенбегем. Жоқ, поэзия жан бұлқынысы. Бұлқыныс пайда болғанда қаламнан қол үзбей отыру керек. Кімнің қайтетінін қайдан білейін? Мен өзім шабыттың бүкіл сөлін алып, құр сүлдерін қалдырғанша орнымнан тұрмаймын. Бүгін менің туған күнім. Бүгін менің туған күнім, ой пәләй. Мұнда адамдар неге жатыр тойламай? Банкет жасап берер едім өзім-ақ, тәңірдің бір жарытпай-ақ қойған-ай. Мына дүние неге жатыр үндемей, алаулатып тойдың шоғын үрлемей. Құшақ-құшақ көз жоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атың міндемей. Мына жұртқа жақпар ма әлденеп, бекер өмір сүргенім бе әлде мен? Халқым сенің қасиетіңді білем деп, босқа өмір өтті екен әуремен. Айтамын деп қуанышым мұңымды, басқа арнаға бұрдым бәлде жырымды. Мен бәрі өзіңменен бір олам, өзегімде тепсең дағы ұлыңды. Тойланбаса тойланбасын не тиін, той көрмей-ақ, сый көрмей-ақ өтейін. Қаламымды берші маған бәйбіше, болашаққа арыз жазып кетейін. Шеше, сен бақыттысың, шеше, сен бақыттысың, жыламағың. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңірімнен мен едім ғой сұрағаным, сондықтан да жыламағың. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Өлмеймін мен өзіңдей асылданмын. Таусылып өз өзіңде шашылмағың, байраға берекеңде қашылмағың. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзім кепіл тот басып тозбасыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, шешеді жазып ылғи сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірімді, аспанға жазам сенің есіміңді. Шеше, сен бақыттысың, тербете бер құбаталдай илген бесігіңді. Дос болам десең, досыңды сыйла, қымбаттым. Досыңа сонда, досыңмен ғана қымбатпын. Дос болам десең, мендегі доспен достастым. Сендегі доспен дос болып сонда тұрмақпын. Досым көп пе, апырау неткен жақсы едің. Досым аз менің, досым-ау менің тапшиымын. Достарыммен достастыр мені асылым. Болайын құлым, нақ сенің. Достыққа жүрмін құмартып. Өлгелі жүрмін өзіммен өзім мін артып. Жауыздың жанында уәзір болғаннан, досымның ауласында өлген мың артық. Туған елім, көрмесем сағынамын. Кетсем ізім өзіңнен табылады. Жасыра алмай ініңнің отауынан, ыстық маған атаның шаңырағы. Не сыйлайды, не береді келер күн. Не де болса тірі тұрсам көрермін. Желідегі құлынымын мен едің, көгендегі қозысымын мен едім. Не сыйласын, несін берсін ел маған. Тұрсақ екен елім деман мен деман. Таулар менің таусылмайтын бақтым. Ал ырысым ұланғайып кең далам. Не істемекпін алтын, гауһар, жақұтты. Оларды іздеп өткізбеспін уақытты. Мен бақытсыз бола қойма сірада. Туған елім болса екен бақытты. Денеңе де сыйламасын келер күн. Сый көрмей-ақ суаларымын сөнермін. Туған елім тұғырында тұрса екен, әрі қарай көрермін. Үш бақтым, ең бірінші бақтым халқым менің, соған берім ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақтым тілім менің,
тас жүректі тіліммен тілімдедім. Тегейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, кім Құдай десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай кел дағы отан. Түтін өсербі көгербі, немерелер көбесін шөберілді. Жадында ұста жақсылық күтпегейсің, от емес оқыстырасың менен егер бақытқа жаратарынан. Үш күн нұрын төгеді аспанның, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға. Туған өлке
деген не өзі? Бақыт деген не өзі? Деп бастады топ таласты. Бірі оны үйден іздеп, бірі қырдан әр асты. Бір айтады, бақыт деген барлық байлық емес пе? Керегінше киіп ішсең, бақыттысың емес пе? Бір айтады, жоқ, бақыт деген қолың жетпес мансап қой. Жұрттан гөрі жүрсең керек, соның өзі жақсат қой. Бір айтады, бақыт деген жүйрік мініп, той тойлау. Ісің болмай күйбеңменен, қарын тойса, карт ойнау. Бір айтады, бақыт деген адал жар мен перзент қой. Ынтымаққа ырыс келген, ол да соған ермек қой. Пікірлердің таласына осылай мен жолықтым. Бақыт адам баласына келмес оңай, сонықты. Безбеймін мен баладан да, байлықтан да, жардан да. Мансап жетпес бар адамға үлестіріп алғанда. Үміт үзбей іздейді олар, тыңдап сол бір жақытты. Оны алыстан іздемегін, жүректен тап бақытты. Пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні, тиясың-ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні. Болмағандай, жүрмегендей сенде біз, кетеміз-ау, ай кетеміз, пендеміз. Ұрпақтарға береміз деп кезекті,
Біз кетеміз, кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір деген ұлы бекет жолдағы. Қаным кеуіп қаталаған кезінде, сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күнде, мына аспанда даланау, бәрі бізден қаладау. Өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау. Мұқағали мәңгілік өмір, ақын мұрасы, маржан поэзиясы мәңгілік. Болашақ ұрпақтың еншісі, қастерлеп қадірлейтін мұрасы. Ақын көкірегінен борғына ақылған жыр жанартаулары, жыр сүйер халыққа таусылмайтын сый, мол қазына болып қала бермек. Ақынның сөзі өлмесе, өзі де өлмегені. Шын жыр үшін туылған шалқар едің, шындық үшін туылған арқалы едің. Шындығыңды ұмытар кейбіреулерің, шын жырыңды ұмытпас дархан едің. Yes.